Ой, сұмдық айттыңыз ғой сіз. А? Не деген сөздер, айналайын ау. Ей, сен жиен, не қотекең жеп тұрсың? Пах, міне бір жігіт группаң сәнін келтіріп жатыр, е. Отын жағып, кочегар болып жатыр ғой мына жігіт. Құрбанқала жақтан келген жарлар, Құрбанқаладан келген жарлар той қылды ғой, беташар. Туркменстанский той қыламын дейді. Дұрыс аппаратпен келің деп заказ берді ғой, сосын алты колонка алып бардым тойға. Сол ғой. Конкретный той болды, туркменстанский той болды, адам көп болды сол тойда, не. Кәдімгідей ондай той әлі болмап еді, мен бірінші рет осы. Менімен ойнама, мен сен тең емеспін, сорлау. Уверенсің ба өз өзіңе, жауап бересің ба сөзіңе? Қой, құрсын, сен бүйтші, ертең аптекаға бар да, адам бол деген дәрі сатып алып ішші. О, жарты бас. Ой, ақыл сұрайтын бетінде сұрап алсаңдаршы, мен жатып қаламын.